Баршаңызға қайырлы күн, достар! Бүгін сіздермен өте дамды Рафаэлла трайфлын жасайтын боламыз. Видеоның соңына дейін менмен бірге болыңыздар. Ең алдымен бисквитімізді жасайтын боламыз. Ол үшін жұмыртқаның ағына қантымызды қосып, ағарып, еселенгенше жақсылап миксерлейміз. Осындай көлемде шығуы керек. Енді жұмыртқаның сарысын бөлек ыдысқа араластырып, оған сұйық майымызды қосып араластырамыз. Және осы массамызды жұмыртқаның ағына қосып, лопатканың көмегімен төменнен жоғары қарай араластырамыз. Ситадағы ұнымызға миндаль ұнын және де қопсытқышымызды қосып араластырып аламыз. Енді ұнымызды жұмыртқалы массамызға үшке бөліп қосатын боламыз. Әр бөлікті лопатканың көмегімен төменнен жоғары қарай массамызды басып алмай араластырып отырамыз. Құрғақ ингредиенттерімізді алдын ала ситадан өткізіп қойсаңыздар да болады. Біздің бисквитіміздің қамыры дайын. Енді алдын ала дайындап алған формамызға бисквитіміздің қамырын құйып, 180 градус қызып тұрған пеште 20 минут шамасында пісіріп аламыз. Піскен піспегендігін міндетті түрде ағаш шпажканың көмегімен тексеріп көріңіздер. Бисквитімізді осы күйі толықтай суытамыз. Бисквитіміз суығанша кремін дайындаймыз. Ол үшін бізге салқын 300 грамм кілегейімізге 3 немесе 4 ас қасық салқын сгущенкамызды қосамыз. Және миксердің көмегімен төменгі жылдамдықтан бастап жылдамдықты қоса отырып, крем болғанша жақсылап миксерлейміз. Кремымыз дайын болды. Енді суыған бисквиттерімізді формада тұрған күйінде кесіп аламыз. Трайфл жасайтын ыдысымызға бисквитімізді ұсақтап саламыз. Кез келген ыдыс қолдансаңыздар болады. Пропиткаға мен қант қосылған сүтімізді пайдаланып жатырмын. Кез келген өзіңіздің қалауыңызша пропитка жасай берсеңіз болады. Бисквитімізді пропиткалап болғаннан кейін кез келген жеміс жидек қосуға болады. Мен құлпынайды турап қостым. Құлпынайымызды бисквитіміздің үстінен жайып болғаннан кейін кремімізді салып, бетіне жағып шығамыз. Кремімізді жағып болғаннан кейін трайфлымыздың бетін жауып, жарты сағатқа мұздатқышқа немесе 1-2 сағат тоңазытқышқа қоя тұрамыз. Ганашымызды құйған кезде кремімізді суық болуы керек. Ганашымызды жасау үшін ақ шоколадымызға кілегейімізді қосып, су буында ерітіп аламыз. Және де сәл салқындатамыз, мұздатқыштан шыққан трайфлдарымыздың үстінен құямыз. Трайфлдарымызды өз қалауымыз бойынша әсемдейміз. Кремнің бетінен ганаш құймай, жайғандағы кокос стружкасымен де әсемдеуге болады. Біздің трайфлымыз өте дәмді, нәзік болып шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Пікір алмасып, рецептпен достарыңызбен бөлісуді де ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын!